Жаңалықтарым жалғастырамыз. Қауіпті індетпен күресте алдыңғы шепте аққалатты абзал жандар жүр. Олар жұқпалы аурулар ауруханасы, карантиндік стационарлар, жедел жәрдем станциясы, емханалар мен зертханалық орталықтарда тынымсыз еңбек етуде. Тіпті олардың арасында наурыздан бері үйлеріне қайтпаған дәрігерлер де бар. Мен дәрігер-инфекционист Ибишев Мұрат Майлыбекұлы, сіздерді біздің жансақтау бөлімшесінде жатқан науқастарға қысқаша шолу айтып өтемін. Аты жаман аурумен күресте 2700-ден астам медицина қызметкерлері алдыңғы шепте жүр. Білікті мамандардан жасақталған дәрігерлер қаламыздағы 26 емдеу мекемесінде күн-түн демей еңбек етуде. Олар күнделікті дертпен бетпе-бет келіп, эпидемиологиялық жағдайдың өршуіне қарамастан, өздеріне жүктелген міндетті абыроймен атқарып келеді. Гиппократтық анттарына адал ақылаттылар науқастарға қолдан келген көмектерін көрсетуде, тіпті араларында карантин басталғалы бала шағасын көрмегендері де бар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев коронавируспен күресіп жатқан медицина қызметкерлеріне көмек көрсету туралы тапсырмасына сәйкес Шымкенттік 2126 медицина мамандарына наурыз сәуір айларында адал еңбектер үшін 799,22 миллион теңге үстемақы берілді. Медицина мамандары алғашқы күннен бастап науқастарға қолдан келген көмегін жасауда, тіпті наурыздан бері үйлеріне бармаған дәрігерлер де бар. Ақылатты абзал жандар күнделікті дертпен бетпе-бет келіп, қауіпті инфекциямен күресте өздеріне жүктелген міндетті барынша атқарып келеді. Медицина мамандардан жасақталған дәрігерлер, жұқпалы аурулар ауруханасы, карантиндік стационарлар, жедел жәрдем станциясы, емханалар мен зертханалық орталықтарда тынымсыз еңбек етуде. Медицина қызметкерлері жұмысының қауіптілігіне қарай үш топқа бөлінген. Бірінші санаттағы өте қауіпті жағдайда жұмыс істейтін 24 қызметкерге 8,79 миллион. Екінші санаттағы қауіпті жағдайда жұмыс істейтін дәрігерлер мен фельдшерлерге және де өзгеде 977 маманға 294,848 миллион теңге бөлінген. Ал үшінші деңгейдегі қауіпсіздік жағдайында жұмыс істейтін 1126 маманға 91,166 миллион теңге қаражат қаралған. Наурыз айында уақытпен санаспай еңбек етіп жүрген медицина мамандарына 394,77 миллион теңге берілді. Карантин басталғалы бері біз қызылсып осында бекітілдік, 5-ші фалинган ұжымдары. Бізде үш случай болды, шеттен келген, Қытайдан келген, содан кейін Алматыдан келген. Температурасы 39 болды, жедел жәрдем көлігін шақырып, транспортировка істедік оны. Құдайға шүкір, бірақ олардың атыздан шыққаны үшін анализі олар қаладағы мемлекеттік медициналық ұйымдарда жалпы 3226 дәрігер мен 8493 орта буынды медицина мамандары күн-түн демей жұмыс істеуде. Одан бөлек үстемақы алмаған 4 медициналық мекемеде еңбек ететін 500-ден астам қызметкерге сыйақы берілді. Осы орайда жомарттық танытқан жандар да табылды. Олар қалалық жұқпалы аурулар ауруханасы мен нөмір 2-ші қалалық аурухана қызметкерлеріне 25 миллион теңге таратты. Сыйақыдан мейірім мен атамекен оңалту орталықтарындағы карантин режимінде тынымсыз еңбектеніп жатқан мамандарда шет қалмады. Қазіргі таңда қаладағы медициналық ұйымдардағы 300-ден аса қызметкер отбасын жұқпадан сақтау мақсатында қонақ үйлерге жайғастырылған. Карантинді сақтауымызды сұранамыз. Өз сіздің сақтық болғаныңыз бізге де жақсы. Өйткені біз де жанұямызға ертерек қаламыз. Гүлнар Асқарқызы, Руслан Тілеуберді, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.